Ал қаламызда балалардың психикалық дертке шалдығу фактысы жиілеп барады. Психоневрологиялық диспансердің мамандары жасөспірімдердің арасында аутизм, психикалық дамуының тежелуі және тағы басқа аурудың саны өсіп келеді дейді. Бұған не себеп? Балаларды психикалық дерттен сақтандырудың қандай жолдары бар? Жауабы тілші бейне материалында. Дает возможность детям познавать окружающий мир. Облыстық балалар психоневрологиялық диспансерінің мамандары аймағымызда түрлі психикалық дерттердің саны өсіп келе жатқандығын айтып дабыл қағуды. Балалардың көбісі аутизм, психикалық дамуының тежелуі және өзге де жүйке ауруларына шалдығады дейді психиатрлар. Мамандар аурудың белең алуының себеп салдарын былайша түсіндіреді. Сегодня легко доступно. Бүгінде балаларға қорқынышты кинолар мен боевиктер қол жетімді. Өз кезегінде бұндай фильмдер танымды қабілеті қалыптасып үлгірмеген бүлдіршіндердің жүйке жүйесіне кері әсер етеді. Сондай-ақ ата-ананың балаға деген тым қатал сұранысы да түрлі ауруларға себепкер болады. Үй ішіндегі ұрыс мұның барлығы балаға кері әсерін тигізеді. Нәтижесінде сәбидің жүйке жүйесі сыр береді. Біле білсеңіздер, компьютерлік ойындар баланың санасын улап тастайды. Бұл ақпаратты баланың миы қабылдай алмауы мүмкін. Сөйтіп осындай ауруларға шалдығады. Балалардың көпшілігі психоэмоциялық фактордың кесірінен дертке шалдығады. Бұнымен тек білікті мамандардың ғана күресуге шамасы жетеді. Ал оларға демеу болатын арнайы сенсорлық бөлме жұмыс жасайды. Аталмыш бөлме диспансерде жақында ғана пайда болды. Оборудование этой комнаты. Бұл арнайы сенсорлық бөлме. Осы арқылы біз баланы зерттей аламыз, және оған қандай шара қолдану керектігін анықтаймыз. Яғни оған қандай сезімдер қажет, балаға қалай көмектесуге болатындығын білуге болады. Немесе керісінше кейбір сұраныстарына шектеу қоямыз. Балалардың бойындағы психикалық ауытқушылықтардың жиілеуіне байланысты психиатр дәрігерлер мектептер мен балабақшаларда зерттеу жұмыстарын жиі ұйымдастыруда. Жақында Қарағанды облысында психиатрлық антисуицид қызметі пайда болды. Оның басты мақсаты балалар мен жасөспірімдердің өз-өзіне қол жұмсауының алдын алу. Дәрігерлер балалардың денсаулығын бақылауда ата-ана жауапкершілігі зор екендігін айтады. Дина Абдығалиева, Арман Қазбек, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.